петропавлда лауазымды тұлғаларға бірнеше мәрте пара беріп мемлекет қаржысын жымқырған кәсіпкерге ғатысты сот өкімі шықты 2021 мың мамлют есі және Олиханов аудандарында жолдарды жөндеумен айналысқан авион север серіктестігінің директоры вячеслав Старухен атқарылан жұмыстардың актілеріне кедергісіз қол қою үшін бірнеше рет пара берген сонымен қатар петропавл Мамлютқа тас үшін данекер арқылы көліктік бақылау инспекциясының қызметкерлеріне ақша ұстатқан жол жөндеу кезінде 30 миллион теңгені қалтасына басқан Старохин 9 жылға бас бостандығынан айырылды ол жазасын қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіздік мекемесінде өткереді пара алған мемлекеттік қызметшілерге де жаза тағайындалды